Қошы қаласындағы соғыс ардагері Нұрқасым Әжітаев сайлау учаскесіне өзі барып дауыс берді. Жасы 100-ге таяған қарт жауынгер елдегі саяси науқаннан қалыс қалып көрмеген. Жалпы Ақмола облысындағы халықтың белсенділігі жоғары. Дәл қазір бізбен тікелей байланысқа аймақтағы меншікті тілшіміз Абзал Азаматұлы шығуға дайын. Абзал, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Жанар. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Иә, ақмолалықтардың саяси науқанда деген белсенділігі өте жоғары. Біз дәл қазір облыс орталығындағы Көкшетау мәдениет сарайының ғимаратында тұрмыз. Бұл жерде бір емес, екі бірдей сайлау учаскесі тіркелген. Жалпы екі учаскеге 5000-ға жуық адам тіркеліп дауыс беріп жатыр. Жалпы қазірге дейін облыс бойынша халықтың 58% дауыс беріп үлгерген болатын. Біз жаңа ғана нөмірі 19-шы сайлау учаскесінің төрағасының орынбасарымен сұхбаттасқан болатынбыз. Алдымен сол сұхбатқа кезек берсек. Сайлаушылар енді жақсы жағдайлар қарастырылған бізге, мүгедектерге де арналған орын қарастырылған, және оларға бөлек кабина қарастырылған. Халықтың келіп жатқан несі жаман емес. Біздің учаскеде 2190 адам тіркелген, соның 500-ден артығы келіп, өз қалауларын таңдап, дауыстарын беріп жатыр. Әлі де уақытымыз бар, кешке дейін әлі де келеді деп ойлаймыз. Иә, жалпы облыс бойынша 500 мыңнан азамат дауыс беруге құқылы. Қазіргі таңда Ақмола облысы бойынша 727 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұрған айта кеткен жөн. Жалпы бақылаушылар да өз жұмысын жалғастырып жатыр. Міне, саяси науқанның аяқталуына санаулы минуттар қалды. Әлі де жергілікті тұрғындар, ақмолалықтар өз таңдауын жасайды деген ойдамыз. Жанар, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Абзал Азаматұлы болатын.